Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда егеу құйрықтар қаптады. Көп қабатты үйлердің бірінің маңында егеу құйрықтар қаптап кеткен. Мерейлі отбасы ұлттық байқауының облыстық кезеңінің қорытындысы жарияланды. Биыл республикалық додада аймағымыздың намысын кімдер қорғайтын болады? Диплом құны 400 000 теңге. Қаламыздағы оқу орындарының бірінен оңай жолмен мемлекеттік құжат жасатып алуға болады. Қарағандыдағы көп қабатты үйлердің бірінің маңында егеу құйрықтар қаптап кеткен. Қарапайым санитарлық ережелердің сақталмауы кеміргіштердің пайдасына шешілуде. Қоқыс алаңын жайлаған атжалмандардың бүйтіп көбейіп кетуіне тұрғындар кінәлі ме? Себебін біздің түсірілім тобы біліп қайтқан болатын. Дау тудырған мына видео әлеуметтік желіде тарап жүр. Бейнесюжетке сүйенсе, қорқынышты әрі жеркенішті егеу құйрықтар Қарағандының Бұқар-Жырау 96 көп қабатты үйінің жанында түсірілген. Тұрғындар қоқыс ұзақ уақыт шығарылмай жиналып қалғанын кесірінен пайда болуда дейді. Оған коммуналды қызметтің бұрынғы басшысы кінәлі сөздерінше. Мусор астына толып кетті, мына жерге толып кетті. Сағасы да мусор несінде кресло жүреді, иә? Кресло деген өте көп жүреді, бұлар кейде де үйде кіріп кететін де жағдайлар болған. Және де бұл кезде қоқыс өте көп. Қоқыс өте анда-санда ғана жиналады. Алайда түсірілім топ барған кезде жұмыскерлер қоқысты тазартып жатты. Тағайындалғанына көп болмаған жаңа басшылық қызметтеріне кіріскен сынайлы. Жауапты мекеме өкілдерін айтуынша, подъезд ішінде қоқыс құбырын жауып тастау керек. Сонда ғана қолқаны қабатын есте адамдарды шошытатын егеу құйрықтар да болмайдымыз. Приступили к своим обязанностям буквально в начале месяца. Біз жұмысқа жақында ғана кірістік. Кіріскен күннен бастап қажетті жұмыстарды атқарып жатырмыз. Қоқыстарды шығарып тазарту үстіндеміз. Әкімшілікке хабарласып, қоқыс құбырын жабуды сұрап отырмыз. Себебі соның кесірінен есік алды жаман иіспен егеу құйрықтарға толып кетті. Ал қоқыс құбырын жабу туралы естіген тұрғындардың ойы екіге бөлінді. Жартысы мұнымен келісіп, егеу құйрықтардан құтыламыз десе, қалғаны подъезд алды тіптен қоқыс алаңға айналатын айтады. Қызметіне енді кіріскен пәтер иелерінің кооперативі зарасыздандыру жұмыстарын жүргіземіз деп сендірді. Әжірқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда диплом сатып алу құны 400 000 теңге. Құпия сатып алушы тәсілі арқылы әлеуметтік зерттеу жүргізген қоғам белсенділері қаламыздағы оқу орындарының бірінен оңай жолмен мемлекеттік құжат жасатып алуға болатынын анықтаған. Бұдан бөлек аймағымызда білім гранттарының бөлінісінде де жемқорлыққа жол беру тәуекелділігі өте жоғары. Себебі грантқа таласқан түлектердің арасынан тегін оқитындарын таңдап алатын комиссия құрамына тек колледж әкімшілігінің адамдары ғана кіреді. Бұдан бөлек тест сұрақтарын да білім мекемесінің өздері дайындайды екен. Мұның барлығы жемқорлықтың орын алуына келетін факторлар саналады дейді мониторинг топ мүшелері. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті техникалық және кәсіптік орта білім беретін мекеме басшыларымен кеңес өткізіп, осы мәселені талқыға салды. Жиын барысында қабылдау комиссиясының құрамына қоғам өкілдерін де қосу керектігі айтылды. Ал диплом сатқан білім ордасына қатысты мәліметтер құзырлы орган мамандарына тапсырылған екен. Просто дело дошло до того, что человек связался с нужным человеком, и он ему сообщил. Қажетті адамға хабарласқанда ақша төлесен болды, оқудың қажеті жоқ. Мен саған диплом жасап беремін деп айтқан. Диплом үшін 400 000 теңге сұрады. Грант мәселесінде қарастырдық. Талдау барысында кейбір колледжер мемлекеттік грант бөлінісіне салғырт қарайтындығы анықталды. Қарағандыда адамдарды тасымалдаған терезесіз автобус жұрттың ашуын келтірді. 127 бағытындағы қоғамдық көлігі екі бірдей қалаға қатынайды екен.
Жолаушыларға лық толы мына автобустың терезесі Қарағандыға жақындағанда өзінен өзі сынып қалған көрінет. Терезенің шынысы сыртқа қарай ұшқаннан кейін қоғамдық көліктің ішіндегі адамдар зардап шекпеген. Шенеуніктер автобус жүргізушісінің адамдарды алғашқа аялдамада түсіріп, транспортты автопарк тұрағына қойғанын айтады. Билік өкілдері терезенің шағылғанын қоғамдық көліктің ескіргенімен байланыстырады. Сөздерінше Сетра маркалы автобустың терезесі нөмірі автопарктың есебінен орнатылады. Ал нөмірі 127-ші автобус Қарағандыдан Саран қаласы мен Шахан елді мекеніне қатынайды. Терезе сынғаннан кейін автобус жұмысын тоқтатқан. Ол бұл күйінде жолаушылар тасымалдаған жоқ. Қоғамдық көлігінің терезесі қалыпқа келтірмейінше бағытқа шықпайтын болады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы Қарағанды облысы бойынша департаментінің жетекшісі ауысты. Бұл туралы дүйсенбілік аппарат жиынында мәлім болды. Сондай-ақ кеңесте облыс әкімі Ерлан Қошановқа басқарма басшылары жаңа оқу жылы мен жазғы Азия ойындарына дайындық жайында есеп берді. Облыстық әкімдікте кезекті аппараттық жиын кадрлық өзгерістерді таныстырудан басталды. Аймақ басшысы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Қарағанды облысы бойынша департаментінің жаңа жетекшісі Денис Шакеновты таныстырды. Денис Владимирұлы осыған дейін Павлодар облысындағы дәл осы департаментке басшылық еткен. Шакенов Денис Владимирович назначен. Шакенов Денис Владимирұлы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының Қарағанды облысы бойынша департаментінің жетекшісі болып тағайындалды. 1977 жылы туған, екі жоғарғы білімі бар. Біздің жерлесіміз қарағандылық. Еңбек жолын Қарағанды қаласының Киров аудандық полиция бөлімінде тергеуші болып бастаған. Жиын барысында Ерлан Жаққанұлы аймақтағы азық-түлік бағасының көрсеткішін сұрады. Бұдан бөлек басқарма жетекшілері жаңа оқу жылы мен жазғы Азия ойындарына дайындық шаралары бойынша да баяндама жасады. Маңыздылығы жоғары жарыста аймағымыздың намысын 34 спортшы қорғайтын болады. Дене шынықтыру және спорт басқармасының жетекшісі Дмитрий Карпов додаға дайындық толық қарқында жүріп жатқандығын айтты. Байрақты бәсекеде біздің жерлестеріміз 18 медаль иеленеді деп күтілуде. Облыстық мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы мен жүлдегерлері анықталды. Биыл сайысқа қатысуға аймағымыздың қала аудандарынан 221 өтініш келіп түскен. Олардың ішінен елімізге еңбегі сіңген көп балалы ел жұртқа үлгі болатын жанұялар іріктелініп алынды. Жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен марапатталып, жеңімпаз республикалық байқауға жолдама алды. Бас жүлде қасиетті Қарқаралы жерінен келген отбасына берілді. Ілімбаевтар әулетінде 19 бала, 24 немере, 23 жиен, 3 шөбере және 10 жиен шар бар. Жанияның үлкені Рымтай апа 67 жаста. Батырана ордені мен алтын алқа белгісіне егері. Тамыз айының соңына қарай қажылық сапарғаттан бақшы. Бүгінде балалар мен немерелері әр салада қызмет жасауда. Үйдің тұнғышы Әлібек тіс дәрігері болса, кенжелері Кенжебек пен Ернұр мерей шаруа қожалығын басқарып отыр. Женімпаз отбасыға шипажай демалыс орнына жолдама мен құрмет грамотасы табыс етілді. Демалыстан келгеннен кейін Ілімбаевтар әулеті қыркүйек айында өтетін байқаудың республикалық кезеңіне дайындықтарын бастамақ. Әулетті отбасы болып саналамыз. Мына Қарқаралы жерінен келіп отырмыз. Анамыз Әбділдин Әрімтай, не қазір ортамызда болса, әкеміз Ілімбайұлы Баттал ортамызда жоқ. Ортамызда жоқ болғанмен артында өсіп келе жатқан өскелең ұрпақтың осынша деңгейге жеткенінің бәрі сол мерейлі отбасы, бақытты негіз, шаңырақтың ұйытқысы әкеміздің арқасы деп білеміз. Үлкен республикалық деңгейге сайысқа қатысатын болсақ, әрине облыс орталығы Қарағанды қаласының атынан шығамыз. Әрине Қазақстан республикасының осындай әулетті деңгейлі отбасылары көбейіп, өскелең ұрпаққа өзіміздің барша Қазақстанға тәлім тәрбиемізді жариеткіміз келеді. Ал Сәтбаев қаласынан келген Әуезовтер әулетінен екінші орын бұйырды. Жанияға үлкен
LED-телевизор, диплом мен фотоальбом табысталды. Отанасы Раушан Ауезова 79 жаста, алтын алқа егері. Жас кезінде өзін әр салада сынап көрген екен. Жұбайы Сәбит Ауезов жасы 82-де. Көптеген сыйлықтардың егері соның ішінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құрмет грамотасымен марапатталған. Бүгінде отбасында 10 бала, 34 немере, 15 шөбересі бар. Балаларының тең жартысы қазақмыз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде қызметте, ал қалғаны білім саласына жұмыс істейді. Немерелері музыка мен спортқа жақын көрінеді. Біз бірге отастық, 10 бала тәрбиелеп өсірдік. Мен өз басым, ал мен жолдасым, ол енді ер адам ғой, ол еш уақытта жұмыстан қалған жоқ. 10 бала бар, 34 немере бар, 15 шөбере бар. Бір шөпшек таяу енді, бірақ қазір жоқ көмірді. Мерейлі отбасы 2014 жылдан өткізіліп келе жатқан ұлттық байқау. Биыл облысымыз бойынша сайысқа қатысуға 271 отбасыдан өтініш келіп түскен. Қазақ әулеттерімен қатар олардың қатарында өзге ұлт жанұялары мен көп ұлтты отбасылар да бар. Шара аясында бұл отбасылардың белгіленген жетістіктері, алған марапаттары мен елімізге жасаған еңбектері ескерілді. Аймақтық іріктеуде үздік атанған отбасыларды марапаттауға Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Жандос Әбішев қатысты. 5-ші рет өткізіліп отырған жалпыұлттық байқау елбасымыздың қамқорлығы мен қолдауының нақты көрінісі. Мерейлі отбасы жай ғана айтылатын сөз емес. Бұл ананың аялы алақаны, әкенің ыстық мейірімі, туған туысқанның жүрек жылуы. Қазіргі таңда отбасы мәртебесін сақтау, неке институтын нығайту, бала тәрбиесіндегі ата-ананың жауапкершілігін арттыру аса маңызды. Бүгінгі облыс байқауға қатысушылар да қазақстандық отбасының жағымды имиджін қалыптастыруына зор септігін тигізуде. Биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылып отырған мерейлі отбасы ұлттық байқауы бүгінде халық арасында танымалдыққа ие болды. Шара адамгершілік құндылықтарды қайта жаңғыртуға, отбасы мәртебесін көтеруге бағытталған. Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы 7 айдың ішінде 256 жол көлігі оқиғасы тіркеліп, салдарынан 81 адам көз жұмған. Қайғылы жағдайлардың алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары қауіпсіз жол атты акция ұйымдастырды. 8-ші тамыздан бастау алған іс-шара 3 күнге созылды. Жедел алдын алу іс-шарасының мақсаты жол көлігі оқиғаларының санын азайту болып табылады. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің берген ақпаратына сүйенсек, соңғы 7 айдың ішінде аймағымызда 256 жол көлігі оқиғасы тіркеліп, салдарынан 81 адам көз жұмып, 341 адам түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Тәртіп сақшыларының сөзінше, көбіне жол көлік апаты жүргізушілердің салғырттығынан орын алатын көрінеді. Көлік иелері жиі жылдамдықты асырып, мас күйінде темір тұлпарды тізгіндеп, және ұялы телефонмен сөйлесіп, құқық бұзатын көрінеді. Тексеріс кезінде жеңіл көліктермен қатар жүк тасымалдайтын автокөліктер де тексерілді. В рамках УПМ «Безопасная дорога». Бүгін міне қауіпсіз жол атты тексеру жұмыстарын жүргіздік. Бұл іс-шараның басты мақсаты жол көлік оқиғаларының санын азайту болып табылады. Айта кетер болсам, тексеріс барысында жеңіл автокөліктермен қатар жүк және қоғамдық көліктерде тексерілді. Барлық қала тұрғындарына жол ережесін сақтауға кеңес беремін. Полиция қызметкерлері автокөлік иелеріне және қала тұрғындарына жол ережесін сақтауға кеңес береді. Айта кету керек, қауіпсіз жол атты акцияны тәртіп сақшылары әр 90 сайын өткізіп тұрады. Айдар Дәренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубы тең нәтижелі ойындар сериясын жалғастыруда. Өз алаңында Шымкенттік Ордабасы жұмымен кездесу өткізген кеншілер командасы ойынды тең аяқтады. Есеп 0-0. Айта кету керек, қазіргі уақытта жерлестеріміз турнирлік кестеде 20 ұпаймен қауіпті аймақта тұр. Бәріміз күткенде Шымкенттік Ордабасы командасына қарсы өткен ойын жерлестерімізге оңайға соқпады.
арқа жігіттер ел біріншілігінде қалу үшін күрессе, оңтүстіктен келген қонақтар Қазақстан чемпионатының қола жүлдесін алу үшін қосымша ұпай жинауға тырысты. Алайда қос команда арасынан жеңімпазды анықтау қиын болды. Ойында арқа жігіттері қарқынды бастады. 21-ші минутта Антон Чичулин бұрыштама добын орындап, қарсыластың қақпашысын үрейлендірген болатын. Бірақ бұл шабуыл сәтті шықпады. Себебі ордабасы командасының қақпашысы допты қағып алған еді. Жерлестеріміз қанша тырысқанмен де кездесудің бірінші бөлімінде есеп ашылмады. Үзілістен соң ойын қыза түсті. Арқа жігіттері өз шабуылдарын тоқтатқан жоқ. Бірнеше рет ұтымды шабуыл жасағанмен де Шахтер командасы есеп аша алмады. Қос команда арасында ойынның аяқталар сәтінде қарағандылықтар айып добын орындауға мүмкіндік алды. Бірақ та ордабасы командасының қақпашысы бұл допқа да тойтарыс бере алды. Осылайша екі ұжым арасындағы ойын 0-0 есебімен аяқталды. Баспасөз отырысында команда жаттықтырушылары бұл кездесу туралы ойларын былай жеткізді. Өте қиын ойын болды. Қарсылас команда өте жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Әсіресе олар шабуылда жақсы ойнады, ал біздің команда тек қорғаныста болды. Бұл ойында жіберген қателіктерді алдағы уақытта түзететін боламыз. Ең алдымен жанкүйерлерімізге алғысымды білдіргім келеді. Олар біздің командаға өте жақсы қолдау көрсетті. Ойынға келетін болсам, ордабасы командасы мықты қарсыластардың бірі. Кездесу барысында біраз қателікке бой алдырдық. Өздеріңіз көргендей ұтымды сәттер көп болды, бірақ біз оны дұрыс пайдалана алмадық. Шахтер футбол клубының турнирлік кестедегі орны өзгеріссіз қалды. Олар 20 ұпаймен 11-ші орында тұр. Ал ордабасы командасы 30 ұпаймен 4-ші орынға орналасты. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.